Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 5-9 сәуір аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен Астана халықаралық қаржы орталығының ұйымдастыруымен алғаш рет бизнес интегрити форум өтті. Форумға парламент депутаттары мен салалық мемлекеттік органдар басшылығы, отандық және шетелдік бизнес дипломатиялық корпус халықаралық ұйымдардың өкілдері қатысты. Форумда президенттің кеңесшісі Сума Чакрабарти мен Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов құттықтау сөз сөйледі. Өз кезегінде агенттік төрағасы Алик Шпекбаев Сыбайлас жемқорлық қысымынан бизнесті қорғау шараларымен таныстырды. Сондай-ақ форум алаңында Корея, Иордания және Нидерланды елшілері бизнес пен инвестицияларды қолдау бойынша өз тәжірибелерін таныстырды. Қатысушылар іскерлік ахуалды жақсарту келешегі мен пандемиядан кейінгі дағдарысты бірлесіп еңсеру шараларын талқылады. Біріккен ұлттар ұйымының Орталық Азиядағы есірткі және қылмыс жөніндегі басқармасының тұрақты өкілі Ашита Митл ханымның бастамасымен агенттік төрағасы Алик Шпекбаевпен онлайн кездесу өтті. Әңгімелесу барысында тараптар пікір алмасып, бірлескен қызметтің одан арғы қадамдарын талқылады. Шетелдік әріптестер агенттіктің қызметіне жоғары баға беріп, Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі арнайы сессиясы аясында қазақстандық тәжірибені таныстыруды ұсынды. Таяуда өңірдегі озық тәжірибелер бойынша сараптамалық жұмыс тобы құрылады. Президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметінде агенттік төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектеновтың қатысуымен әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодекске енгізілген заңнамалық өзгерістерді түсіндіруге арналған баспасөз конференциясы өтті. Жаңа заңнамалық нормаларды түсіндіру мақсатында агенттіктің аумақтық департаменттерінің басшылары мемлекеттік мекемелер мен ұйымдарға түрлі еңбек ұжымдарына барып бірқатар шаралар мен брифингтер өткізді. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасына сәйкес аумақтық департаменттердің бірінші басшылары 22 азаматты қабылдап 19 мәселені қараса, олардың орынбасарлары 20 азаматты қабылдап 16 мәселені қарады. Ал ауданаралық басқарма басшылары 3 азаматты қабылдап 3 мәселені қарады. Агенттік алаңында Антикор Лайв жобасының аясында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлының қатысуымен онлайн сұхбат өтті. Сондай-ақ агенттіктің жедел тергеу қызметіне арналған Антикор Ньюс брифингі агенттіктің әлеуметтік желілерінде және Тенгри Ньюс ақпараттық агенттігінің сайтында тікелей эфирде өтті. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін Адал көмек жобасының аясында 320 тікелей эфир 16 кездесу өтті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты насихаттау мақсатында агенттік төрағасының кеңесшісі Жазира Жылқышиева мен Парасат жолы жобасының жетекшісі Сәдібек Түгел Шымкент қаласы мен Түркістан облысына жұмыс сапарымен барды. Сапар барысында өңір басшылары Мұрат Айтенов пен Өмірзақ Шүкеевтің қатысуымен өткен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылға арналған комиссия отырыстарына қатысты. Агенттік өкілдері Шымкент қаласына Түркістан облысының Ордабасы ауданы мен Темірлан ауылдық округіне барып, өңірлердегі зиялы қауым өкілдерімен, тұрғындармен, мемлекеттік органдармен, құзырлы орган қызметкерлерімен, жоғары оқу орындарының студенттерімен кездесіп, сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты іске асыру нәтижелерімен хабардар етті. Сондай-ақ сервистік әкімдіктермен, парасат жолы орталықтарымен бірқатар нысандардың жұмысымен танысты. Республикалық арнайы мониторинг тобының жетекшісі Айгүл Соловьева мен оның орынбасары Рафаэль Гасанов жұмыс сапарымен Батыс Қазақстанға келді. Сапар барысында қоғам белсенділері облыстың полиция департаменті мен оның фронт-офисінің жұмысымен танысып, қалалық орта мектептерге барып, антикор орталығында аумақтық мониторинг тобының мүшелерімен департамент қызметкерлерімен кездесті. Мүдделі органдардың қатысуымен білім және денсаулық саласындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның іске асырылуына арналған онлайн отырыстар өткізді. Осы аптада Ақтөбе облысының Желтау және Әлімбетов ауылдық округтерінде өңір басшысы Оңдасын Оразалин мен аумақтық департамент басшылығының қатысуымен мемлекеттік мекемелердің ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз етіп, азаматтарға жылдам әрі сапалы қызмет көрсетуге арналған екі сервистік әкімдік ашылды. Агенттіктің бизнес пен инвесторларды жемқорлық қысымынан және әкімшілік кедергілерден қорғауға арналған PBI жобасының аясында Қарағанды, Маңғыстау облыстарында жеке компаниялармен жемқорлыққа қарсы сүйемелдеу туралы келісімге қол қойылса, Нұр Сұлтан қаласы мен Ақтөбе, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстарында жергілікті кәсіпкерлермен кездесу өткізіліп, олардың арыз-шағымдары тыңдалды. Агенттік жол активтерінің ұлттық орталығы мен Сапалы жол адалдық алаңы жобалық кеңселерімен бірлесіп, республика аумағындағы жол сапасына тұрақты түрде мониторинг жүргізуде. Осы аптада Сапалы жол аясында Солтүстік Қазақстанда жол сапасына арналған кеңес, Алматы, Павлодар облыстарында облыс қала орталықтарының автожолдарына мониторинг жүргізілді. Осы аптада сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет 61 қылмыстық құқық бұзушылықты тіркеді, оның 24-і парақорлық, 11-і жымқыру, 3-і қызметтік лауазымын асыра пайдалану фактілері. 14-24 кол орталығына 579 қоңырау түсті, оның ішінде агенттіктің қызметі бойынша 121 кеңес берілді. Агенттік құқықтық тәртіпті сақтау, жемқорлық құқық бұзушылықтарының алдын алу және оның жолын кесу қызметі бойынша жедел-тергеу қызметін қарқынды жүргізуде. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Мұхтар Әблязовтың қылмыстық қоғамдастығының тағы бір фигурантына қатысты тергеуді аяқтады. Ол 2010 жылдан бастап Қырғызстан азаматының жалған құжаттары бойынша жасырынып халықаралық іздеуде болған. Қазіргі уақытта прокуратура айыптау актісін бекітіп, күдікті сотқа жіберілді. Қылмыстық іс бойынша қосымша 2 миллион ақш долларына залал өтелді. Ақтөбе облысында облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасы басшысының орынбасары мен екі медігер ұйымның директорларына қатысты сотқа дейінгі тергеу аяқталды. Басқарма басшысының орынбасары екі медігер ұйымның директорларынан 6 миллион теңге сомасында пара алу күдігіне ілініп, іс сотқа жолданды. Алматы қаласында қалалық полиция департаментінің қызметкерлеріне қатысты қылмыстық саяптау актісімен аяқталды. Тергеу барысында полиция қызметкерлерінің жол қозғалысы ережелерін бұзуға байланысты әкімшілік айыппұлдарын есептен шығаруды заңсыз жүзеге асыру арқылы 247 миллион теңгеден астам сомаға залал келтіргені анықталды. Алматы облысында Ұйғыр аудандық сотының
сотының судьясына қатысты асары мөлшерде пара алу күдігі бойынша сотқа дейінгі тергеу аяқталды. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және аумақтық департаменттердің 5-9 сәуір аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілердегі парақшаларында жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет.